Қымбатты балалар, қыс мезгілінде біз өте күрделі мәселеге тап боламыз. Дала салқын болумен қатар, жер қатып қалады. Соның салдарынан құлап қалу қаупі төнеді. Дала көктайғақ болғандықтан көптеген адамдар құлап, денсаулығына зақым келтіреді. Тайғанап кетіп, құлап қалмау үшін, өзімізге және басқа адамдарға көмектесу үшін не істеу керек? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – мұз бен қардың үстімен жүру үшін тайғанамайтын аяқ киім нәлін жасап шығару. Мәселе, аяқ киімнің табаны тегіс және дымқыл беткі қабаттарда, әсіресе қар мен мұздың үстінде қатты тайғанайды. Адам күрделі жарақаттануы мүмкін. Мен аяқ киімге арналған тайғанауға қарсы қарапайым әрі қолжетімді құрылғыларды жобалауды және жасап шығаруды сынамын. Кесектің ағаш беткі қабаттың бойымен, кең жағымен қозғалуының итеріс күшін өлшейік. Егер ағаш беткі қабаттың бойымен бір қалыпты тартсақ, онда үйкеліс күші 0,115 ньютон құрайтынын көреміз. Эксперименттің дәлдігі үшін тәжірибені бірнеше рет қайталауға болады. Беткі қабат ағаш болғанымен бір қалыпты емес, бұдыр жерлері де бар. Үйкеліс күші жанасатын беткі қабаттың ауданына тәуелденеді. Бұл үшін кесекті бүйір жағымен бұрайық. Және үйкеліс күші жанасатын беткі қабаттардың ауданына тәуелді емес екенін көреміз. Сұрақ, сондай үйкеліс күші неге тәуелденеді? Ағаш кесекті пайдаланып көрейік. Бірақ енді стелдің пластик беткі қабатымен сырғанатамыз. Және стелдің беткі қабатының үйкеліс күші шамамен дәл сонда екенін көреміз. Келесі экспериментті қағаздың бұдыр беткі қабатына жасаймыз. Және кесектің қозғалысы бір қалыпты еместігін көреміз. Тыныштық күйінің үйкеліс күші өте үлкен. Бірақ бір қалыпты етіп өткізуге тырыссақ, онда үйкеліс күші бірнеше рет ұлғайғанын көреміз. Яғни, бұдыр беткі қабат жағынан бұл айтарлықтай күрделі өтеді. Келесі экспериментті басқа беткі қабатпен, резеңке беткі қабатпен жүргіземіз. Резеңке жағымен жүргізіп өткіземіз. Резеңке жағын ағаш кесіндінің жағына қарай бұрамыз, және үйкеліс күшін өткіземіз. Бұл жерде үйкеліс күші басқа екенін көреміз. Ағаш беткі қабаттың бойымен 0,13 ньютон. Стелдің пластик беткі қабатының бойымен шамалы кем 0,12 ньютон. Ал бұдыр беткі қабаттың бойымен детонометр іс жүзінде өлшеу шегінен шығып кетті. Сондықтан оны дәлдігі кем болса да, мүмкіндіктері жоғары басқа беткі детонометрге ауыстырамыз. Және үйкеліс күші 1,12 ньютоннан артық, 1,12, 1,13 аралығында болатынын көреміз. Яғни, резеңке беткі қабат егеу құм қабатының бойымен ауыр сырғанайды. Тағы бір эксперимент өткізейік. Резеңке төсем кесегінің үстелдің тегіс және шамалы дымқыл беткі қабатының бойымен қозғалысы. Кедергі күші 1 ньютоннан артық екенін көреміз. Енді біз оны дымқыл беткі қабаттың, яғни сумен дымдатылған беткі қабаттың бойымен өткіземіз. Кедергі күші 2 есе және тіпті одан артық күрт төмендегенін көреміз. Мұны қар мен мұздың үстімен тайғанамай қозғалуға арналған арнайы құрылғыны жасап шығарған кезде ескеру қажет.
менде тайғақ кроссовкаларым бар. Менің тапсырмам – оларды тайғанамайтындай ету. Бұл үшін мынадай тор бар. Басты мәселе – оның жиектері үшкір. Сондықтан мен оларды бүгемін. Бүгінгі эксперимент үшін мен бір кесек темір, кең резенкені пайдаланамын. Мен темірдің екі жиегін бүктім, және кәдімгі ине мен жіптің көмегімен оған резенкені тіктім. Бірінші жағын тіктім. Енді екінші бөлігін иненің көмегімен тігемін. Саңылауы арқылы инемен жіпті өткізіп тігемін. Екінші тәсіл үшін мен тағы да темір мен резенкені пайдаландым. Бірақ резенке жіңішкелеу, темірдің жиектерінің көмегімен шағын тесіктер жасаймын, және осы тесіктер арқылы резенкені өткіземін. Мен екі резенкені өткіздім, және енді құрылманы аяқ киімге орнатып көремін. Бұл үй шаруасындағы әр әйел пайдаланатын кәдімгі резенке қолғап болды. Енді оны тайғақымыздан қорғаныс ретінде пайдаланып көреміз. Менде осындай қолғап бар. Мен саусақ бөлігін кесіп тастадым. Кесіп тастаған бөлікті тіктім. Және мынадай жабысқа көлдірді. Сондай-ақ резенкені пайдалана отырып, тайғанауға қарсы бахилалар жасауды жоспарлаймын. Жабысқақ үлдірді осы қолғаппен жалғағаннан кейін, мен оған резенкені тігіп, дайын бахилалар жасап шығарамын. Міне, былай кигіземіз. Жабысқа көлдірді, қолғаппен жалғаймын. Арты көлдірді, кесіп тастаймын. Ине мен жіптің көмегімен резенкені тігемін. Ол қолғапқа тірек ретінде болады. Енді құрылманы біріктіреміз. Және іс жүзінде байқап көре аламыз. Менде жұмсақ темір пластинка бар. Тайғанауды азайту үшін оны бұдыр ету керек. Бұл үшін шеге мен балғаны пайдаланамыз. Шеге мен балғаның көмегімен бұдыр еткеннен кейін мен кез келген өлшемді, кез келген аяқ киімге ыңғайлы киіп шешілетін құрылманы ойлап таптым. Бұл үшін сым мен резенкені пайдаландым. Және мынадай ілгектің көмегімен резенкенің екі ұшын жалғаймын. Балалар, біз бұйымдарымызды жасап болдық. Енді қазір қар мен мұздың үстімен жүруге арналған катята деп аталатын аяқ киім нәлін сынап көрейік. Қазір аулаға шығып, катята деген аяқ киім нәлі
қалай жұмыс жасайтынын қараймыз. Сендер де өз сезімдерің туралы айтып берсеңдер. Балалар, сендер өздерің жасаған құрылғыларды өз аяқ киімнәлін сынап көрдіңдер. Енді өз қолдарымен жасаған құрылғылар туралы пікірлеріңізбен бөлісуді сұраймыз. Мен әмбебап құрылманы жасап шығардым. Ол мұздың да, асфальттың да үстінде тайғанамайды. Атқарған жұмысыма ризамын. Ол сәтті өтті деп есептеймін. Атап кету қажет бір кемшілігі. Темір кафельдің үстінде тайғанайды. Ал қардың үстінде өте ыңғайлы. Құрылмамыздың үстінде тайғанамайды. Бірақ линолеумның үстінде өте тайғақ. Тағы бір кемшілігі, ол өте жылдам бүгіледі. Келесі жолы құрылманы анағұрлым берік металдан жасау қажет. Мен екі құрылмаға да ризамын. Бірақ мына темірге қатысты жағдайда материал ойдан шықпады. Ол өте жылдан бүгіледі және сынады. Міне, нәтижесінде мынау ғана қалды. Ал резинке айтарлықтай пайдалы материал, бірақ тайғанаудың болмашы пайызы қалады. Сонымен, балалар, біздің тапсырмамыз мынадай. Қысқы аяқ киіммен қар мен мұздың үстімен жүруге арналған, аяқ киімге арналған құрылғылар бойынша өз жобаларын байқауға жолдаған балалардың жұмыстарын бағалау парағымен қазір сендерді таныстырамын. Жоба «Котята» деп аталады. Бұл аяқ киімге арналған тайғанауға қарсы нәл дегенді білдіреді. Аяқ киім ретінде тайғанауға қарсы қабат қарастырылған. Оның табаны бұдыр етіп жасалады. Бүгінгі бейнеролик үшін мен маусымдық қарапайым кроссовканы алдым. Оның табаны айтарлықтай тегіс және бұдырлығы аз. Кроссовканың тайғанауын азайту үшін мен қарапайым мата лейкопластырь алдым. Лейкопластырьді кроссовканың табанына түге жабыстыруға болады. Сондай-ақ, кроссовкаға айқастырып жабыстыруға болады. Ғаламторда көрсетілгендей, айқастырып жабыстыру жақсырақ. Мен екі нұсқаны да сынап көрдім. Міне нәтижелері. Егеу құм қағазының бір бөлігін жабыстырып, толық кебу үшін 8 сағатқа қалдырамыз. Мен өз сынауларымнан кейін аяқ киімді көрсеткім келді. Байқағандарындай, егеу құм парағы аяқ киімінің табанында шынымен де ұзақ тұрды. Сондай-ақ, аяқ киім тайғанаған жоқ. Тағы бір артықшылығы, бұл нұсқаның құны қымбат емес, яғни үлкен шығындар жұмсалмайды. Біздің бүгінгі тапсырмамыз қысқы аяқ киімнің табанын үйкеліс күшін арттыру. Доңғалаққа арналған жаңа резинке камерамен қайшыны пайдаланамыз. Егер сапалы резинкені пайдалансақ, онда ол табанды тозу мен мүжілуден қорғап қана қоймайды. Сондай-ақ, мұздың үстінде құлап қалмауға көмектеседі. Одан әрі жиегінен 1-1,5 сантиметр қалдырып, тік бұрыш кесіп аламыз. Қаптаманы аяқ киімнің тұмсығына кигіземіз. Табан осындай болады. Видеоның басында аяқ киімнің табаны мұздың үстінде тайғақ екені көрсетілген еді. Енді біз қолдан жасалған қаптаманы аяқ киімге кигізгеннен кейін аяқ киімнің табаны тайғанамайды. Сіздермен бірге үш жұмысты қарап шықтық. Енді қарап шыққан жұмыстарды осы критерийлер бойынша бағалауларыңды сұраймын.
менің байқауымша, сендерге барлық жұмыстар ұнаған сияқты. Әділ қазы мүшелері ретінде сендерге алғыс айтамын. Сау болыңдар!